Жарты ғасырдан астам уақыт бойы еліміздің қоғамдық саяси өмірін баянда отандық телевизияның алтын қазығына айналған Қазақстан ұлттық арнасы жаңа маусыман бастады. Киелі Ақжайық атауын иеленген облыстық телеарна ұжымыда көзі қарақты көрерменге кезекте төл туындыларын ұсынды. Олардың қатарында әдет ғұрып, ұрпақ тәрбиесі, тарихи жәдігерлер, сондай-ақ кәсіпкерлік тақырыбында сыр шертетін тың хабарлар бар. Айшықтала түскен арнадағы оң өзгерістер сөз сөйлеуінің сарайында өткен маусымашар рәсімінде таныстырылды. Жаңа маусым телерна ұжымына үлкен жауапкершілік жүктейді. Себебі талғампаз көрерменнің көңілінен шығу білім мен шеберлікті талап етеді. Маусымның тұсаукесер кеші жарты ғасырдан сыр шертетін кітап көрмесінен бастау алды. Сүредегі әрбір еңбек телерадио кешенінің әр кезеңдегі келбетін аңғартады. Арнаның жаңа кезеңге аяқ басуымен өңір басшысы атынан облыс әкімінің орынбасары Ғабидолла Оспанқұлов құттықтап шығармашылық топқа сәттілік тіледі. Ақжайық арнасы бұл ең батыстағы осы батыс қақпасы дейміз, батыс Қазақстан облысы, осы жердегі бүкіл болып жатқан жаңалықты республикаға таратады. Әрине бұл арна арқылы біз осы жергілікті билік, аудандар, осы халықты алдағы жоспарларды, осы не істеліп жатқандығы, осыны бөлісіп, жаңалықтарын барлығын сұрақтарға жауап беру арқылы міне халықпен байланыс орнату деген осы. Қарашаңырақ Қазақстан корпорациясы еліміздегі ең ірі әрі беделді медиа холдинг. Ұлттық арна жаңа маусымда елді елең еткізер төл жобалармен жарқ ете көрінді. Бірнеше отандық телехикаялар мен деректі фильмде түсіріліп, реалити шоулар көгілдір экранға жол тартты. Мәселен, танымал қарекет ток-шоуының форматы өзгеріп, жан жылуы әлеуметтік жобасы қайта эфирге оралды. Сондай-ақ ойын-сауықтық қайырлы кеш Қазақстан, денсаулық саласын талдайтын шипагер бағдарламалары ұсынылады. Ұлттық өнерімізді ұлықтаған мен қазақпын халықаралық мега жобасын әр сенбі сайын қалың көрермен асыға күтетін болды. Әзіл сүйір қауым үшін жағымды жаңалық. Қыркүйек айында медиа холдинг құрамын Тамаша ТВ арнасы толықтырды. Биылғы жыл Қазақ телевизиясы үшін ерекше жыл. Себебі Қазақ даласына телевизия сигналы тарағанына бері 60 жыл өтті. 60 жылдан бері ұлттық арна сіздердің үйлеріңіздің төріндегі теледидар арқылы елдегі жаңалықтармен таныстырып, мәдениет пен руханияттың жаршысысы болып келеді. Жаңа маусымда ұлттық арнада сіздердің көңілдеріңізге шығар тың жобалар жетерлік. Оның ішінде деректі фильмдер мен телехикаялар бар. Бұл маусымда Қазақстан арнасы отандық өнімді қолдап 16 телехикая ұсынбақшы. Корпорацияның облыстық филиалы Ақжайық телеарнасы да жаңа маусымда жаңаша күйгенді. Шығармашылық топ талғампаз көрерменге 6 төл туындысын әзірледі. Қайта түлеген арнаның еншісіндегі хабарлардың негізгісі рухани құндылықтарды жаңғырту, бәсекеге қабілетті ұрпақ тәрбиелеу және іскер азаматтардың еңбегін паш етуге бағытталған. Жайықтың жеті кереметі мен жайықтың жәдігерлері жобасы көне шежірені қойнына жиған қазыналы мекен туралы кеңірек танып білуге шақырады. Қызға қырыз үйден тыйым салып, бабалар салтымен тәрбиелеуді көздеген Қыз Жібек хабары да ұлттық болмысымызды аша түсері анық. Өмірдің өзі өзектілігі мен ғашық жүрек өз екпіні мен тарихтан тағылым деректілігі мен жайықтың жауқарлары керектілігімен есімізде қалды. Арна ағысты, еңбек табысты болсын. Алға Ақжайық, біз сендермен біргеміз. Тағдыр тауқыметімен Ресей шекарасын асқан қандастарымыздың ыстық сәлемін ағайын бағдарламасы жеткізеді. Кәсіпкерлік көкжиегін кеңейтуді мұрат тұтқан бизнес бағдар хабары тұрғындардың қаржылық сауатын арттырмақ. Жергілікті халықтық театрлар тынысы, әртістік өнер мен киелі сахнаның жұмбақ беттері менің театрым бағдарламасында. Бұған қоса облыстық ішкі саясат басқармасының тапсырысы бойынша мәслихат хабары екінші жылға қадам басты. Жоба шеңберінде түрлі деңгейдегі мәслихат депутаттары өзекті мәселелерге үн қосуда. Біздің облысымыздағы өкілді орган мәслихат депутаттарын, халық қалаулыларының жұмысын, қазіргі атарап отырған қызметін, сайлаушылармен байланысын көрсетіп отырған бірде бір жақсы хабар. Бұл хабар әріде жалғасын табатынына біз сенімдіміз. Батыстың бастарнасына айналған телеарнаны маңызды сәтпен құттықтай келгендер ақжарма тілектерін жаудырды. Мен бұл телевидениеге 1993 жылы келдім. 9 жылы жұмыс істедім. Мына күн сайын қарап отырған кезде теледидардың өзгергенін, жаңарғанын, жақсарғанын көресің. Қазір жас буын келді, жақсы буын келді, талантты буын келді. Қай жағынан қараған кездің өзінде де жұмыс істеп жатыр ғой. Мен сәттілік тілеймін, жақсылық тілеймін. Қазақ халқымыз барда теледидар бола береді деп есептеймін. Арнаның қызметкерлері өздерінің жұмыстарымен
жаңа тың дүниелермен көрерменін халқын қуанта берсін. Жалпы мынау өнер адамы болғандықтан жаңа концерттік маусымның жалпы маусым ашар деген бұл бір көрерменге тыңдарманын бір жақсылық күтетін сондай бір сәт. Сондықтан біздің әріптестерімізге алдағы уақытта да осы тығыз шығармашылық байланыста болып бірге қызмет етуге тілектеспін. Жаңа маусымның тұсаукесерін толық нұсқада 23 қыркүйек күні арнамыздың кешкілік эфирінен көре аласыздар. Еркебұлан Смадияров, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.